Жазасын өтеп шыққандарды қоғамға бейімдеу жұмыстары аймақта жүзеге асырылып келеді. Мәселен, қақпадағы кездесу жобасы аясында мерзімінен бұрын босатылған сотталушылар әлеуметтік бейімделу орталығына жіберіледі. Мамандардың айтуынша, мұндай тәжірибе әлемнің көптеген елдерінде кеңінен қолданылуда. Шараға мекеме әкімшілігімен қатар түрлі құрылымдардың атап айтсақ жұмыспен қамту және бейімдеу орталығы, жергілікті полиция қызметі, прокуратура қызметкерлері шақырылды. Басты міндет босатылған адамға әлеуметтік көмек көрсету, жұмыспен қамтамасыз етуге септігін тигізу. Мекеме бүгінгі күнде қауіпсіздігі төтенше жағдай есептеледі. Мекемеде 700-ге тарта сотталған жазасын өтеуде, оның ішінде аса ауыр қылмыс жасаған сотталғандар жазасын өтеуде. Бүгінгі күні біз жыл басынан бері 95 сотталған және босатылдық шартты түрде мерзімінен бұрын босатылды және жазаның жеңілдетілген түріне ауыстыру бойынша сотталғандар босатылды. Сотталушылардың арасында бостандыққа шыққан соң баратын жерлері жоқ, үйсіз, туыс-туғансыз қалғандары бар. Қақпадағы кездесу жобасы аясында бұл азаматтар әлеуметтік бейімдеу орталығына жіберіледі. Геннадий Лапин осы бағдарлама аясында мерзімінен бұрын босатылғандардың бірі. Семей қаласының әлеуметтік бейімдеу орталығына барамын. Семей қаласының жұмыспен қамту орталығы арқылы жұмысқа орналасамын. Жазамды өтеу барысында мекеме әкімшілігі жұмысқа орналасуға көмектесті. Мерзімнің аяғына дейін жұмыспен қамтылдым. Отбасым Ресейде, екі ұлым бар. Шартты мерзім толық аяқталған соң отбасыма оралуды жоспарлап отырмын. Мамандардың айтуынша, қақпадағы кездесу жобасының басты мақсаты адамды жаңа қоғамға өмірге бейімдеу. Сотталушы өзінің мінез құлқын тәртібін жақсы жағынан көрсеткен жағдайда сотқа қолдау хат жаза алады. Кейін жеке ісі сотта прокуратурамен бірлесіп қаралып, тәртібі бойынша шартты түрде мерзімінен бұрын босату немесе жазаның өтелмеген бөлігін неғұрлым жеңіл жаза түріне ауыстыруға пробация қызметіне есепке алынады. Условно срочно освобождается осужденный Лапин. ОВ 156-да екі мекемесінде жазасын өтеген Лапин Геннадий Егорович Өскемен қаласы нөмір 2-ші сотының қаулысымен 11-ші шілде 2022 жылы мерзімінен бұрын шартты түрде босатылды. Жазасын өтеу барысында 2-ші дәрежедегі оң мінез құлық көрсетті, сотталушы тарапынан бұзушылықтар анықталмады. Қақпадағы кездесу әлеуметтік жобасы бас бостандығынан айыру орындарынан босағандарды дұрыс жолға бағыттауға көмектеседі. Мамандардың айтуынша, мұндай тәжірибе әлемнің көптеген елдерінде бар. Ол сотталған азаматтардың санын азайтуға мүмкіндік береді. Түзету мекемелерінде жазасын өтеп шыққандар халықты жұмыспен қамту орталығына жүгіне алады. Жұмыспен қамтуға барынша көмектесеміз. Әлеуметтік қоғамдық жұмыс орындары бар. Сонымен қатар кәсіби оқуға өтініш бере алады. Мекеме әкімшілігінің айтуынша, мекемеде сотталғандар әртүрлі қылмыспен жазасын өтеуде. Жұмысқа жарамды азаматтар жұмыспен қамтылып, айлық жалақыларын алуда. Осы жүргізілген іс-шараға орай жазасын өтеп шыққан тұлға жұмыспен қамтылып, түзу жолға тұруға, өмірінде ынталандыру жағдайлары пайда болып, әлеуметтік мәртебесіне қарамай, қоғамда өз орнын табуға жағдай жасалуда. Зілназ Тургазыева, Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.